Армысыздар, қадырменді көрермен, эфирде Жетсу адалдық алаңы хабары. Бүгін Қазақстан Республикасы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Алматы облысы бойынша департаментінің атқарып жатқан жұмыстармен кеңінен танысамыз. Студиямыздың қонағы аталған департамент басшысының бірінші орынбасары Жандос Жұмабаев мырза. Жандос Сағындықұлы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы мынау жемқорлық деген бұл бүгінгі қоғамның дерті деп айтып жүрміз ғой. Оны жою үшін, алдын алу үшін сіздер болып, ел болып жұмыс атқарылып жатыр. Нақты айта кетсек, сұхбатымызда содан бастасақ, осы іс-қимылдың бағыттары қандай? Яғни сіздердің агенттік тарапынан қандай жұмыстар жасалынып жатыр? Мынау ең бастысы осы бағдарламаның алдында мынау бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлеріне жалпы үлкен рахметімді айтқым келеді. Өйткені мынау өздеріңіз арқылы біз барлық өзіміздің атқарып жатқан жұмыстарымызды халыққа бірлесіп отырып жеткізіп келеміз. Мынау барлығымызға белгілі, былтыр маусым айында, қазір біздің қайта құрылғанымызға бір жылға жақындап қалды. Мына былтыр маусым айында президент жарлығына сәйкес бізде өзгерістер орын алған болатын. Біз агенттігіміз бөлек президентке тікелей бағынышты құқық қорғау органы болып саналып бөлек қайта құрылдық. Сол қайта құрылғаннан кейін жаңалықта айтылғандай біздің агент тарапында тағы да үш департамент қайта құрылған болатын. Ол мынау парасаттылық департаменті, осы нағыз халық арасында жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру және де осы департаменттің бастапқы драйвері осы адалдық алаңы деген жоба. Одан кейінгі жаңағы алдын алу департамент, департамент превенция деп айтамыз. Бұл департаменттің басты мақсаты жұмысы жалпы мынау мемлекеттік мекемелердің қасында солармен бірлесе отырып біз сыбайлас жемқорлықтың сыртқы тәуекелдеріне анализ жүргіземіз. Сонымен қатар мынау жемқорлыққа қарсы мониторинг жұмыстарын жүргіземіз. Үшінші департамент бұл серіктестік департаменті. Бұл департаменттің басты жұмысы өздеріңіз секілді мынау бұқаралық ақпарат құралдарымен тікелей қарым қатынасты орнату, барлық жасалып жатқан жұмыстарды халыққа жеткізу. Сонымен қатар мынау өзіміз секілді біздің жемқорлыққа қарсы агенттіктер бар. Халықаралық солармен тығыз қарым қатынасты орнатып, ары қарай жұмысты жалғастыру. Мына бағдарламаның аты өзі де жаңағы Жетісу адалдық алаңы өте орынды. Бұл Жетісу адалдық алаңы бізде өзіңіз білесіз 2019 жылдың желтоқсанынан бастап өз жұмысын атқарып келе жатыр. Оның жетекшісі де барлығымызға мәлім. Бұл Жетісу адалдық алаңы басты жұмысы, басты алға мақсаты күнделікті тұрмыстық сыбайлас жемқорлықты жою. Біздің халыққа қолайлы жағдай жасау. Үшіншіден жаңағы өзім айтқандай, жалпы біздің облыс деңгейінде халық арасында мемлекеттік қызметкерлер бар, басқа салалар бар. Солардың арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Бұның енді біздің Жетісу адалдық алаңы жобаның аясында басқа да өте жобаларымыз көп. Мынау мектеп қабырғасында бізде Адал ұрпақ деген бар, еріктілер клубы, колледждер мен жоғарғы оқу орындарының қатарының қабырғасында бізде Саналы ұрпақ жарқын болашақ атты үлкен жобаларымыз бар. Енді оны барлығымызға түсінікті, осы біздің өскелең ұрпақтың болашақта сана сезімін өзгерту, яғни осы індетті болдырмау, осы өсіп келе жатқан кезінен болашаққа дұрыс бағдар беру, бағыт беру. Енді тағы айтып өтейін деген мынау 2019 жылдың тамызында бізде ақпараттық үгіт насихатшы табы құрылған. Бұл республика деңгейінде құрылып, бізде де бұл құрылған. Бізде өзіңізге белгілі Мұқанов Серік Мейірханұлы деген азамат бар. Сол кісі біздің штабтың төрағасы. Оның қасында бірлесіп отырып, біз бұл штабқа осы Жансүгіров атындағы ректорды қостық, мысалы Қуат Маратовты. Ақсақалдар алқасының төрағасы Ермек Әбілмажанұлын қостық. Совет деловых женщин бар, Римаждарын, оны білесіз. Сол кісінің мысалы осында азаматтарын бірлесіп, біз осы штабтың аясында да халық арасында мемлекет қызметшілер болсын, ауылдар, балашаға жаңағы барлығыны әр деңгейде осы штаб арқылы бірлесіп елді парасаттылыққа, әділдікке, шыншылдыққа, біздің еліміздің көгеруіне, мемлекетіміз дамуына ары қарай бірлесіп жұмыс жасау үшін құрылған штаб өте керекті орынды. Өйткені бұл азаматтар өте көп көргендігі бар, өзінің ойларын,
көргендерін халықтың жаңағы енді жастар арасында бет бұрыс дұрыс бағдар бағыт беру. Одан кейін арнайы мониторинг тобымыз бар. Бұл топта бізде биыл қайта құрылды. Тиісті жаңа конкурс біз Facebook парақшамызға шығарып, сол бағытта біз жаңадан қосымша азаматтарымызды алдық конкурс арқылы. Бұның қатарында да бізде мемлекет қызмет тарапында қызмет атқандар азаматтар бар, жеке дара журналистер бар. Қоғам белсенділері бар шығар, е? Көбінесе қоғам белсенділер. Өзіңіз білесіз, елбасы да президент те осы қоғам белсенділерімен тығыз қарым қатынас, тиісті проблемалық сұрақтарды бірлесіп отырып шешу деген сондай тапсырма бар. Біз соны орындай келе сол кісілермен де атқарып келе жатырмыз жұмыстарымызды. Яғни қандай да бір саланы бақылап отыра ма, жұмысы қалай жүреді? Бұл кісілердің басты жұмысы мониторинг жасау. Яғни бізбен бірлесе отырып, біз әр салаға, мысалы, проблема бар жерде мекеме болсын, қаланың ішінде, ауылдың ішінде қандай проблема бар, соны көтеріп, бірлесіп, сол жергілікті атқарушы органдардың басшыларына сол сұрақтарды дұрыс деңгейге жеткізу. Яғни жаңа айтқанымдай, жетісу адалдық алаңы жобаның мақсаты халыққа қолайлы жағдай жасау. Бұны біз жалғыз өзіміз бітіре алмаймыз. Енді бәрімізге мәлім, барлық жұмыстың барлығы жергілікті атқарушы органдардың қолдарында. Енді ол кісілердің де арпалысып, сарпалысып жатқан жұмыстар көп. Біз осы шағымызда жұмысты бірлесіп көмектесіп келе жатырмыз. Енді мынау қазір коронавирустың таралуына байланысты біраз бағыттар өзгерді, кейбір жұмыстар тежеліп қалды. Тек қана мемлекеттік мекемелерде ғана емес, енді жалпы жеке кәсіпорындарда да мысалы жұмыс кейбір жерде тоқтап жатыр, иә. Сіздердің жұмыстарыңызда қандай да бір өзгерістер болды ма? Өте орынды, керемет сұрақ. Бұл бағытта біз агенттіктің тапсырмасына сәйкес, агенттіктің өзі және біз секілді аумақтық департаменттер өз жұмыстарымызды тоқтатпай, жаңа атап өткен біраз біздің жобалардың аясында бастап сол жетісу адалдық алаңы барлық жұмысымызды өзіміздің антикор орталығында онлайн форматқа көшкен болатынбыз. Ол жобаның аты Антикор Лайф деп, бізден бүкіл Қазақстан бойынша сондай жұмыстарды атқарып келдік. Яғни біз апта сайынғы жоспарымызды бастап, дүйсенбіден бастап, жұмаға дейін аяқтаған кезде барлық жұмысымызды күнделікті осындай онлайн форматқа мемлекет қызметшілерді әр бағытта салада құзырлы органның біздің антикорлыққа шақырып, мысалы, бірлесіп Facebook парашасына, мынау жетісу телеканалының бұқаралық ақпарат құралдарымен бірлесіп отырып, газеттер, журналдармен шақырып, сол жерде жаңа тиісті сұхбаттарды тоқтатпай жұмыстарымызды жалғастырдық. Яғни бір аптаның жұмысын қорытындылайсыздар ғой? Иә. Иә, сол кезде бір апталық жұмысты қорытындылай келе, біз агенттің тарапынан және барлық жаңа айтқанда аумақ департаменттеріміз бір апталық нені видео бір ролик жасайтынбыз. Оны біз дайджестіп, соны әр сайын, сенбі сайын біз халыққа әрінайы біздің жасап жатқан жұмыстарымызды жеткізуге тырысып келе жатырмыз. Біз де осыны көргенбіз және көрерменге де ақпарат болу үшін ұсынайық. Құрметті көрермендер, Қазақстан Республикасы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 1-6 маусым аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасы Алек Шпекбаев кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл Рустам Жүрсіновпен кездесті. Тараптар мемлекеттік сатып алу саласындағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою, бизнес жобалар мен инвесторларды сыбайлас жемқорлыққа қарсы қолдау, квазимемлекеттік сектордағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы комплаенс қызметтерді дамыту мәселелерін талқылады. Агенттік төрағасы Қазақстан Республикасының ұлттық архивінің директоры Әбіл Жоламановпен кездесті. Кездесуде архив қорларын цифрландыру, агенттіктің архив қорын қалыптастыру бойынша қызметкерлерге әдістемелік көмек беру мәселелері талқыланды. Осы аптада агенттік төрағасы Алек Шпекбаев Ашық диалог интернет-порталында елдегі карантин режиміндегі сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мәселелері туралы интернет-конференцияға қатысып, азаматтардың сұрақтарына жауап берді. Агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов, энергетика министрі Нұрлан Ноғаев пен министрлік ұжымының қатысуымен онлайн кеңес өткізіп, онда бағынышты қызметкерлердің түсінікті. Жандос мырза, енді көріп отырмыз, өте тамаша. Енді біз өзіміз телевидение саласында жүргеннен кейін мындай бейне материал сақталып тұрады, әрі кезеген уақытта қажетті ақпаратты осы бейнематериалды көру арқылы ала аламыз. Қарапайым адамдар қай жерден таныса алады? Әлеуметтік желіге жүктелген бе, жаңағы YouTube-та бар ма дегендей? Бізде департаменттің Facebook-та парақшамыз бар, және мына Instagram деген өте бір көп
қарайтын желі ғой. Біз сол екі біздің басқа телеграм бар, солардың барлығы біздің парақшаға департаменттің атынан сол жерге жүктейміз апта сайын. Және де ол видеороликіміз бір, біз күнделікті жасап жатқан жұмысымызды ашық форматта сол жерге барлығын көрсетуге тырысамыз. Барлығы сол жерде жүктелген. Қашан көрем десе де халық қарап отырып жаңалықты тамашасын. Көре алады, иә. Жақсы, көп рахмет. Енді нақты жаңағы мәліметтерге, фактілерге жүгінетін болсақ, жандосымызда осы ағымдағы жыл бойынша, осы өзіміздің облысымызда сыбайлас жемқорлыққа байланысты қандай заң бұзушылықтар орын алды? Қандайын нақты атап өтесіз? Биылғы жылы мынау 5 айдың көрсеткіші бойынша қаңтардан бастап департамент тарапынан сыбайлас жемқорлыққа орын алған бұзушылықтар 105 қылмыс тіркелді. Оның ішінде мынау 70% немесе 75-і сыбайлас жемқорлыққа нағыз жол берген құқық бұзушылықтар. Сонымен қатар мынау барлығымызға белгілі мынау қылмыстық кодекстің баптарына сәйкес ол ауыр және аса ауыр болып бөлінеді. Осы бағытта бізде 65%-ға жеткен болатын барлық қылмыстар орын алғаны. Не болмаса жаңа 105-тің 68-і осындай қылмыскерлер орын алған қылмыстар. Енді оның ішінде жаңағы нақты бір мысалға келтіретіндей бар ма? Енді сіз бұл жерге біз қазіргі жүргізіп жатқан жедел тергеу амалдарының аясында біз оны ішкі дүниесін ашып айтуға болмайды. Өйткені ол соттың шешімі шыққаннан кейін, одан кейін біз ақпарат толық қамда жеткізуге болады. Жақсы, енді мынау мемлекеттік қызметтегі жаңағы мысалы осы жемқорлық көбіне пара алу байланысты болады, сосын мынау өзінің қызметін асыра пайдалану. Осы бағыттарда осы салада көп пе заң бұзушылықтар? Иә, жаңағы біздің енді департаменттің статистикасына сәйкес өзіңіз айтқандай біздің жедел тергеу бағытындағы басты біздің баптарымыз бұл қылмыстық кодекстің 366-шы және 367-шы баптары, ол пара беру және пара алу. Бұл бағытта да бізде енді жан жақты жұмыстар өте көп жасалды. Жаңа өзім айтқандай статистикада 105 қылмыс тіркелсе, қазіргі кезде бізде оның ішінде 56% немесе 42 қылмыс именно жаңағы осы баптарға сәйкес келеді. Оның ішінде жаңағы 18% немесе 14 қылмыс ол лауазымдық өкілеттіктің теріс пайдалану фактісі. 3% немесе оның екеуі жаңағы сеніп тапсырған бөтен мүлікті иемдену. 6% алаяқтық немесе 5 қылмыс және билікті асыра пайдалану бағытында 8% көрсетеді, ол жаңағы 6 қылмыс болып саналады. Қазіргі кезде енді биылғы жылы статистика сәйкес 42 адам бізде жаңағы жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде 18 тұлға облыс деңгейінде бірінші басшылар. Сонымен қатар мынау қылмыстық жауапкершілікке жалпы мынау 33% мына жергілікті атқарушы органдар саласында, 14% мынау Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің қатарындағы қызметкерлер, яғни шендегі жүрген, 10% жалпы мынау құқық қорғау орган саласындағы тұлғалар, 11% жалпы мынау облыс деңгейіндегі мемлекеттік қызметкерлер. Және де 4% бұл бізде квазимемлекеттік сектор аясындағы тұлғалар. Бұл бағытта енді жалпы 2020 жылдың осы 5 айында құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне қатысты 7 сыбайлас жемқорлық қылмыс тіркелген болатын. Оның ішінде 4-і лауазымды тұлға. Жалпы жергілікті атқарушы органдар мен оларға ведомстволық бағынысты мекемелерде 14 қызметкерлеріне қатысты есептік кезеңде 30 сыбайлас жемқорлық тіркелді. Ол жаңағы бүгінгі таңда 12 қылмыстық іс. Қазіргі кезде көрсеткіштеріміз осындай. Ал мынау енді біздің мемлекеттің бюджетіндегі қаржы, бұл жалпы халықтың ақшасы ғой енді. Бірақ осы халықтың ақшасына қол салып жатқан жағдайларды естіп біліп жүрміз. Облыс бойынша не айтасыз? Биылғы жылы жаңағы бізде
жалпы көрсеткішке сәйкес залал келтірген 1,9 миллиард теңге. Оның ішінде жаңағы бүгінгі күні 1,6 миллиард теңгесі немесе 85% ол өтелген болатын. Және бұған қоса аяқталған қылмыстық істер бойынша 265 миллион теңгеге қаражатқа мүлікке тыйым салынған болады. Қазіргі кезде көрсеткіш осындай. Яғни жаңа өтелді деген сол заң бұзған азаматтардан өндіріп алды ғой. Иә, иә, солай. Енді бұл бағытта да енді өздеріңіз жаңалықтан көріп жатсыздар. Жан жақты басқа да бұны қорқытау амалдары, тергеу амалдары, жедел тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Әлі тоқтатылған жоқ. Біз осында алдын алу бағытында жан жақты жұмыстар жалғастырып келеміз. Бірақ сонда да кейбір біздің мемлекеттік қызметшілер өзінің жаңағы қызметін асыра пайдалана келе әлі күнге дейін жаңа баптарға сәйкес қылмыстық жолға заң бұзушылыққа жол беріп жатыр. Жол беріп жатыр, иә. Жаңа өзіңіз айттыңыз, осындай енді тергеу жүріп жатыр деген сияқты енді кейбір фактілер бойынша кәдімгідей былай сотталған азаматтар бар ма осы ағымдағы жылда? Бұл қатаң жазаның түрі ғой енді мысалы. Иә, әрине, әрине. Бұл бағытта да енді сотталған азаматтар бар. Биылғының өзінде де былтырғы жылмен салыстырғанда бізде есептік кезеңде 5 адам сотталды. Оның ішінде мына 2 жылдан 5 жылға дейін мерзім алған 2 адам. 3 адамнан мүлкі тәркіленді. Және қалғандарына мына осы 3 адамға жаңа 21 миллион теңгеге дейін көлемде айыппұл салынған болады. Олар не істеген жаңағы айта аласыз ба? Қандай қылмыс заң бұзған? Енді бізде статистикаға сәйкес көбінесе сол пара алып, пара беру. Болмаса өз қызметін асыра пайдалану. Енді осындай жағдайларды бір көріп қалған кезде, естіп біліп жүрген кезде сіздерге тікелей келіп хабарлауға болады ғой? Әрине, енді біздің департаменттің жаңа айтқандай біз телефондарымыз, біздің парақшада барлығын біз көрсеткен боламыз. Бұған қоса енді өзіңізге белгілі біздің агенттік тарапындағы 1424 деген колл орталығы бар. 1424? 1424 колл центр деп айтамыз. Енді біз күні кеше ғана жаңағы Жетісу адалдығы алаңының жобасы жетекшісі жалпы мынау еріктілер клубымен жалпы мынау халық арасында осы жұмысты насихаттау бағытында тиісті біздің департамент қызметкерлерімен бірлесе отырып тиісті 1424 насихаттау бағытында жан жақты жұмысты жалғастырып келе жатырмыз. Бұл бағытта біз облыс деңгейінде барлық мемлекеттік мекеменің көліктеріне және де әрбір осы Талдықорған қаласы болсын облыс деңгейінде ауылдарда тиісті хабарлама орнатылған жерлерге осы біздің 1424 колл орталығының парақшаларын орнаттық. Бұл жерде хабарлаған адамдардың жаңағы құпиялық сақтала ма? Әрине, әрине, 100%-ды. Бізге де енді мысалы 1424-ке өте көп хабарламаға кеп ақпараттар түсіп жатады. Ашық айтқанда бізге ол азаматтар туралы мысалы ақпарат бар, кейбірі ашық айтады, кейбірлері ашық айтпайды. Бірақ біз ол азаматтар жайлы ешкімге де хабардар етпейміз. Толық қамды 100% ол кісілер құпиялық сақталады, иә? Әрине. Қорқудың қажеті жоқ. Егер осындай қадірлі көрермен, егер жаңа айтып отырмыз ғой, 1424 колл орталығы бар екен, жемқорлыққа қатысты қандай да бір жағдайды байқасаңыздар, тікелей хабарлассаңыздар болады. Енді осындай хабарлаған азаматтарға сыйақы беріледі деген естуші едік. Қазір мұндай бар ма? Әрине, бұл бағытта үлкен жұмыс атқарылып келе жатыр. Биылдың өзінде бізде де бұндай орын алған фактілер бар. Яғни осы қаңтардан қазірге дейінгі арасында біз 4 адамға сыйақы бөлінді. Яғни олар өз тараптарынан тиісті хабарлама берілді, тиісті жұмыстар жүргізілді. Ол кісілерге 600 мыңнан астам сыйақы осы 4 адамға бөлінген болатын. Мынау жалпы бұл ережеге келетін болсақ 10% көрсеткішке дейін жаңағы сыйақыны болашақта жаңағы соттың шешімі шыққаннан кейін әрбір азамат мемлекет тарапынан бөлініп берілетін болады. Соттың шешімі шыққаннан кейін? Шыққаннан кейін. Яғни нақты жаңағы іс дәлелденгеннен кейін? Әрине.
Жанусмырза, енді хабарымыздың соңында, осы сұхбатымыз түйіндесек, алда қандай жоспарлар бар, қандай бізге айтар, көрерменге айтар тілектеріңіз бар, талаптарыңыз бар. Енді біріншіден сіздерге үлкен рахмет, осындай тілектерді біз қолдана келе осылай енді бар жұмысымызды жеткізуге тырысып жатырмыз. Осы агенттіктің ауысып, осында өзгерістер енгеннен кейін парасаттылық департаменті деп жатырмыз ғой. Жемқорлықты болды ма, жалпы бұл заңға сәйкес әрбір мемлекеттік қызметкер, әрбір мемлекеттік ұйымның квазимемлекеттік саласында қызметкерлер барлығы бірлесіп жұмысты атқара білу керек жемқорлыққа қарсы. Яғни жаңа парасаттылық демекші барлық біздің облыстың тұрғындарын бізбен бірлесе отырып, жаңа айтқандай колл-центрге хабарласып отырыңыздар. Бізбен бірлесе отырып парасаттылыққа сіздерді шақырам, әділдікке шақырам, бірлесе отырып еліміздің, осы облысымыздың, жалпы мемлекетіміздің дамуына үлес қосайық, жұмысты жалғастыра білейік. Алға қойған жоспарлар өте көп. Біз басты мақсатты мынау жастарға көңіл бөлеміз. Осы бағытта 42 айынан бастап біз жаңа бір жоспар құрдық. Оны алдында қазір мынау облыс әкімінің орынбасарымен жиналыс өткіздік. Болашақта жұмыстарды жалғастырамыз, сіздермен бөлісуге дайынбыз әрдайым. Бәрекелді, біз де осы хабарымызға сіздерді қуана-қуана шақырып, көкейде жүрген сұрақтарды қоюға дайынбыз. Сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге. Иә, жемқорлық болса, кез келген мемлекет те, қоғам да дамымайтыны белгілі. Сондықтан адал болайық, әділ болайық. Бүгіндікке осы, аман сау болыңыздар.